Қайырлы таң, құрметті көрермен, армысыздар, ардақты, алаш жұрты. Арайлап келген таңдарыңыз, сәттілікке күлімдеп келген күндеріңіз, жақсы үмітке бастасын деген тілекпен Семей телеарнасының тікелей эфирінде ақпаратты сазды «Сәлем Семей» бағдарламасын бастаймыз. Студияда мен Ақжігіт Абзалбекұлы және әріптесім Талшын Шәкіртхан. Доброе утро, дорогие наши телезрители! В эфире информационно-развлекательная программа «Сәлем Семей». Как вы уже знаете, в течение 2 часов сегодня мы будем беседовать с нашими многоуважаемыми гостями. А третий час у нас, как уже всем известно, у нас начинается телевикторина. И надеемся, что в течение 3 часов вы будете вместе с нами. Ну и перед началом, да, нашей программы, нашей беседы, давайте обратим внимание на прогноз погоды, а далее уже продолжим. Не переключайтесь. 17-ші наурызға орайына болжам. Қарауылда күн ашық, күндіз 3, түнде 14 градус суық болады. Абырал өңірінде күн ашық, сынап бағанасы күндіз 8, түнде 18 градус суықты көрсетеді. Бесқарағада күн құбылмалы, күндіз 6, түнде 20 градус. Бородулихада аздаған бұлтты, күндіз 6, түнде 18 градус суық. Қалбатауда күн құбылмалы, күндіз 11, түнде 23 градус суық. Көкпектеде күн ашық, термометр күндіз 7, түнде 16 градус шамасында. Ұржарда күн ашық, күндіз 6, түнде 10 градус. Ақсуатта күн құбылмалы, күндіз 7, түнде 17 градус суық. Аягөз өңірінде күн ашық, күндіз 5, түнде 17 градус суық болады. Курчатовта күн құбылмалы, сынап бағанасы күндіз 3, түнде 19 градусты көрсетеді. Өскеменде аздаған бұлтты, күндіз 11, түнде 20 градус. Семейде де күн құбылмалы, күндіз 8, түнде 21 градус аяз болады. Құрметті көрермендер, ауа райы болжамымен таныс болған болсақ, өздеріңіздің естеріңізге сала кетеміз. Біз байқау жариялаған болатынбыз. Дәл қазіргі сәттен бастап, біз әріптер арқылы сөз жасыратын боламыз. Бағдарламамыздың соңына дейін тамашалаңыздар, бір сөз шығатын болады міндетті түрде. Ал бағдарламамыздың соңында бізге бірінші болып хабарласқан көрерменіміз финалға, яғни ақтық сынға жолдама алатын болады. Наурыз айының 18-ші жұлдызы күні біз жеңімпазды нақты анықтап, 19-ші жұлдызында дәл осы студиямызда қонақта күтеміз және сыйлыққа планшет ұсынатынымызды естеріңізге сала кетеміз. Да, дорогие телезрители, еще раз напоминаем, что с 15 марта у нас стартовал конкурс, где мы в каждой нашей программе вот так вот загадываем по одному слову. И вот сегодняшняя буква первая, как вы уже видите, да, буква Х. И также хотим напомнить, что самый внимательный телезритель, который позвонит по номеру 34-15-64 и угадает, какое слово было загадано, проходит финал, и в четверг мы выбираем нашего победителя, а в пятницу, 19 числа, мы ждем, будем ждать вас у себя в гостях, и, конечно же, победитель получает планшет. Так что надеемся, что вы будете внимательны. Первое слово мы уже, первую букву мы уже показали, ну и далее мы начинаем нашу сегодняшнюю программу, первый час нашей программы «В здоровом теле, здоровый дух». Ну и у нас сегодня в гостях Арман Нуртазин, тренер по карате. Также наши маленькие каратисты – это Кабдулла Тилюгалиев и Нуралы Жумабек. Добрый день, как ваше настроение, как доехали күн. До нас? Күн тұрлай бастадыңыздар. Ассаламу алейкум, қайырлы күн, құрметті жерлестер, құрметті көрермендер. Телеканалға келіп отырған, шақырғандарыңызға рахмет. Ең бірінші. Осы шәкірттермен осы жақында ғана бізде өткен жексенбі күні 14-ші наурыз күні бізде Өскемен қаласына жарыстан келдік. Сол жарыстан жүлделі орынмен оралдық. Тамаша. Ну и вот про соревнования можете, пожалуйста, более подробно рассказать, как проходили тренировки, да, сколько дней вы готовились к этому соревнованию и вот достижения ваших маленьких каратистов? Бұл жарысты енді біз бірінші рет шығып тұрған балалар барлығы. Өйткені алдында пандемияға байланысты бір жыл тренировканы бәрін тоқтатып қойған болатын. Сонымен осы
қалай жеңілдетілген не болды, соны біз бірден бастадық. Енді жарыс жақсы өтті, өте үлкен деңгейде, жоғары деңгейде өтті. 300-ден артық қатысушылар болды. Жаңағы Шемонайха, Риддер деген қалалардан келді спортшылар. Балалар барлығы жүлделі орын алды. Енді оңай болған жоқ. Өйткені негізінде Өскемен қаласының ашық біріншілігі ретінде болды, бірақ облыс чемпионаты сияқты сондай деңгеймен өтті. Енді Қабдулла, Нұралы, өздеріңіз айтып өтсеңіздер, жалпы жарыс қалай өтті, қандай деңгейде өтті, қиын болды ма сіздерге? Енді алғаш сіздердің жарыстарыңыз екен, алғаш рет қатысып отыр екенсіздер. Қиын болды ма? Қалай дайындалдыңыздар? Нешінші орын алдыңыздар? Үшінші орын алды Нұралы. Нұралы үшінші орын алды, ал сіз? Орын алғанды. Орын алған жоқсыз, бірақ енді сонда да алғаш рет қатысқаннан кейін қандай әсерде болдыңыз? Қиын болды ма негізі? Қиын болды. Керемет. Жарайды, орын алмағаныңыз, я бұл ешқандай да қорқынышты емес. Жеңу міндет емес. Қатысқаныңыз. Енді Арман Мырза, жалпы неше жастан бастап балаларды сіздер каратэге қабылдайсыздар? Қандай шарттар болу керек? Ата-аналарға айтатын. Ата-аналарға айтатын спортшыларды, балаларды 5 жастан бастап қабылдаймыз. Шарттар жаңағы баланың денсаулығына байланысты, ең бірінші денсаулығы жаңағы не болу керек, спортқа қатыса беруге болады деген. Сосын қыз бала, ұл бала деп бөлмейміз, қыз балаларды да аламыз. Қазіргі уақытта қыз балалардың да саны өсіп келе жатыр, қызығушылық арту. Иә, жалпы қыз балалардың жалпы байқауымызша каратэға деген қызығушылығы мол иә қазіргі таңда. Ал қыз балалар осы дені қай жастан бастап көп келіп жатады спорттық залдарға? Сол 5-6 жастан бастап келе береді. Біз енді жарыс болсын, жаңа кез келген қаладағы кез келген қатысатын нелерге бәріміз 5 жастан бастап қатысады. Өйткені 3 жас, 4 жас деген кішкентайлау болады. Иә, өзіңізге тікелей сұрақ қойсам, жалпы осы кішкентай балалармен, кішкентай жас өспірімдермен жұмыс жасау қаншалықты тренер үшін қиын? Енді балалармен жұмыс жасағаннан кейін жаңағы балалардың саны қазір көп, соны жаңағы барлық балаларға қарау, ие болу, жаңағы әр баланың, әркімнің өзінің мінезі бар дегендей. Ауыр, енді тренерлік жұмыс ауыр негізінде. Не? Нұралы, Қабдулла, енді өздеріңізге орғалғым келіп отыр. Қарсыластарыңыз қандай болды? Мықты болды ма? Мықты болды ма қарсыластарыңыз? Сіздерге тағы да қойғым келіп отырған сауал, жалпы не себепті осы спорт түрін таңдадыңыздар? Не себепті каратэ? Каратэ несімен ұнайды деген сауал сұрақ, иә? Тағы да көп жұмыс істеп еңбектену керек. Керемет, ал сіздің ойыңызша не себепті каратэні таңдадыңыз? Өзіңізге ұнайды ма? Ұнайды, иә? Не. Вниманию наших телезрителей, мы покажем рубрику под названием «Менің абайым». Прекрасная очень рубрика, Риме, на самом деле, да? Давайте вместе посмотрим эту рубрику, после чего вернемся к вам. Не переключайтесь. Арнамыздан алыстамаңыздар. Хакім Абайдың әдеби мұрасы тәліммен тағылымға толы. Ол туындылардың дені жастар тақырыбын қаузайды десек, артық айтылған сөз емес. Келер заманның көшін бастайтын солар болғандықтан Абай өскелең ұрпақ жалынатқан жастың, жастық шақтың қадірін білсе дегенді өз өлеңдерінде анық әрі айқын аңғартады. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім, ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымда мезгілінен кештермедім. Бұл Абай сөзі, үздігіп жеткен ақын үні, өз жүрегімен сезінген өкініші. Жалпыға қаратып айтқан мен жастар жадында тұтуға тиіс
жақсы сөз. Біз бүгін Абай Құнанбайұлының жастарға арнаған өсиетін көңіл тарасына салып өлшемекке ниет білдірдік. Жас қартаймақ, жоқ тумақ, туған өлмек. Тағдыр жоқ, өткен өмір қайта келмек. Деп келетін осынау сөздер Абайдың «Қартайдық, қайғойладық ұйқысергек» шығармасынан алынып өтір. Біз үзінді қылған ойлы сөзді санасында сақтаған жас алға ұмтылары белгілі. Жастықта көкірек зор, уайым жоқ. Дейміз бе еш нәрседен құрғалалық. Абай бір дәурен кемді күнге бозбалалық өлеңінде дәл осылай депті. Адамның өмір өткелдерінің ішінде маңызды орын алатын кезең жастық шақ. Адам осы кезде тынымсыз еңбектеніп, жақсылыққа ұмтылып, өмірінің негізін қалайды. Жастық шақтың өтпелі екенін санасында түйген адам оның әр сәтін орынды пайдалануға күш салады. Ғылым Тапай Мақтанба өлеңінде Абай сөзін оқы, жән ойла, тез үйреніп, тез жойма, жас уақытта көңіл гүлдейді. Гүлдей жайнаған көңілді нұрландыратын білім мен ізден секен ескертіп, сегіз аяқ жырында төмендегідей сөздерді тағылым қылады. Өткен соң базар, қайтқан соң ажар, не болады құр қожақ. Ажарың тозып, базарың тарқаған соң сан соққаннан басқа ештеңе қолыңнан келмейді. Ал Абай жас кезіңде білуге еліктесең, қартайған шағында қадір мен қасиеті бөлек ақсақал боласың дегенді айтып отыр. Жастықтың оты қайдасың, жүректі түртіп қозғамай. Немесе жастықтың оты жалындап, жас жүректе жанған шақ. Абай мұра етіп қалдырған осынау сөздерде дүниенің мәнін ұғып, ғылымның пайдасына жету үшін өзіңе керекті бүгіннен ізде дегенді сезінесің. Жасаулы жаудан бұрылмай, жау жүрек жомарт құбылмай, жақсы өмірің бұзылмай, жас қуатың тозылмай, жалын жүрек суынбай. Бұл Абайдың өзінің інісі Оспанға арнаған өлеңнен алынды. Жастықтың оты бар адам жасаулы жаудан бұрылмай, жалын жүрегі суынбай ғұмыр кешеді. Хакім Абай тағылымының тереңіне көз жіберіп отырып, ақын бірыңғай ақыл беріп қана қоймай, жастардың қорғаны болып отырғанын танисың. Осы сөзімізге туғызған атана жоқ өлеңіндегі мына сөздер дәлел. Бай-байшыл тартып баға жоқ, жастарға жаппас жала жоқ. Өз оғаш қылығын ақтау арқылы жастарға жала жабатын, болмаса үлкен мен кіші арасындағы мәңгілік тартысты Абай алдымызға тартып отыр. Мен дағы көп естім жастың назын, қол жетпеске қол созар бар ма лажың. Боламын деп жүргенде болат қайтып, жалын сөніп, жас жүзін басады ажым. Бұл Абайдың жазғы тұрым қылтиған бір жауқазын өлеңіндегі түйін сөз. Абай жастықтың зымырап өтерін, жастық шақтың қадірін білу керегін тағы да ұғындырады. Есіңде бар ма жас күнің, көкірегің толық, басың бос. Қайғысыз ойсыз мас күнің, кімді көрсең бәрі дос. Және тағы да қуанбаңдар жастыққа, еліріме күлкі мастыққа депті Абай. Жастықты қызыққа батып той тойлау, күлкіменен көптің санын арттыру деп ұқсақ, онда құрдымға кеткеніміз. Бұл өсиет сөздер жастықты мастыққа балап ғұмыр кешпей, осыдан былай өмірдің мәніне, жастықтың бағасына жету керегін көңілге бекітеді. Жүрек теңіз, қызықтың бәрі асыл тас. Өлеңде Абай жастық шақта іс қыламын деп алға ұмтылмасаң, жастықтың оты сөнер шақта мұның бекершілік екенін айтады. Қартаң тартқан адамда от азаймақ, от азайса әрістің бәрі тайғақ. Абай жастайынан еңбекке құмартып, білім биігіне талпынған жанның жерде қалмасын ұғындырады. Түбінде баянды еңбек егін салған, жасынан оқу оқып, білім алған.
Абайды тану, адамды тану. Адамды тану арқылы өзіңді танисың. Өз мінің мен күресуді зердеге тоқып, жолға қоясың. Абайдың жастарға тағылым қылған өсиетінен түйгеніміз көп. Адам баласы жастайынан өнер мен білімге бас ұрып, еңбекпен ақылға ден қойса, тұлға болып толысып, кеудесі рухани қазынаға кенеледі. Жастықтың отын сөндірмеуге тырысып, оның қуатын жақсылыққа жұмсайық. Сегодня в гостях к нам в гости присоединились также маленькие каратисты. Это Ксения Макренко и Денис Макренко. Добрый день. Как ваше самочувствие? Все хорошо? Хорошо, как настроение, да, ваше? Угу. Да. Угу. Прекрасно. Ну вот наши юные каратисты, да, родные, брат и сестра. Ну вот расскажите, пожалуйста, как долго вы занимаетесь карате? Когда вы пришли к этому виду спорта? Мы пришли в сентябре или в октябре. Примерно мы занимаемся 6 или 7 месяцев. Ну и я как уже поняла, да, и вот с вашим тренером уже побеседовали за эти 6 месяцев, да, это, конечно, недолгий, ну такой маленький срок, да, вы успели занять места, да? Да. Можете рассказать о своих достижениях? Вот вы принесли нам сертификаты, да, свои. Я заняла в городе семей 3-е место в весе 30 килограмм и в возрасте группе 8-9 лет. Прекрасно. Ну и второе, да? Вторая грамота. И вторая грамота я заняла в городе Усть-Каменогорске 3-е место по карате Киокушинкай. Отлично. Что, Маша? Денис? Эти тапины. Может, этот, сестра ваша поможет, да, вам? Денис, мой брат Денис занял 3-е место в городе Усть-Каменогорске, карате Шиокушинкай. И в городе Семей первое место в возрасте 7-6 лет и весовой категории 20 килограммов. Ну вы вообще молодцы, ребята. Денис, скажи, пожалуйста, ты защищаешь свою сестру? Да. Как защищаешь? От мальчиков. От мальчиков защищаешь, да? Отлично. Ну ты у нас такой умничка. Отлично. Ну и Арман Мырзан, өзіңізге көрсек, я өзіңізбен сұхбаттасақ, жалпы осы уақытқа дейін өзіңіздің жетістіктеріңіз жайлы, жетістіктеріңіз туралы айтып өтсеңіз. Қай кезде осы спорт түріне табан тіредіңіз? Мен де осы шәкірттерім сияқты бала кезден бастаған. Қателеспесем 97-98 жылдары. Сол кезде нақты жасыңыз қанша деді? Есімде жоқ, бір 10 жас па, сондай кезде, я. Осындай бала кезімнен қатыстым. Жаңағы ол кездерде үйде теледидардан осындай роликтерін көріп, соған қызығушылық танытып, содан барып сөйтіп бастағанбыз. Жаңағы осы шәкірттерім сияқты түрлі жарыстарға қатысып, жүлделі орын алып, содан 2006 жылдан бастап осы бапкерлік жұмыста атқарып келем. Ну и вот расскажите, пожалуйста, о своих планах. Бізде енді осы пандемиядан кейінгі бірінші жарысымыз қаладан болды. Содан кейін осы міне Өскемен қаласында болып тұр. Енді алдағы уақытта бізде осы наурыз айының аяғында өзімізде қалалық жарыс болады. Сосын келесі сәуір айында Риддер қаласында және Павлодар қаласында дайындалу үстіндеміз. Е, соған жоспарлы түрде дайындаймыз. Е, жалпы осындай шәкірттерді баулу үшін бапкердің өзі де мықты болу керек шығар. Өзіңіздің жетістіктеріңіз жайлы айтып өтсеңіз. Өзімнің жетістіктерім Қазақстан чемпионаттарында және халықаралық чемпионаттарда жеңімпазбын, орын алған. 2009 жылы қара белбеуге тапсырдым. Қазіргі таңда қара белбеу біріншіден егермін. Тамаша.
Енді ол жаңағы карате жалпы спорттан басқа балаларға не береді? Сол туралы айтып берсеңіз. Дисциплина деп жатыр көбі, иә. Шынымен де балалардың мінез-құлқы өзгеріп жатады дейді осы спорт түріне келгеннен кейін. Жалпы қандай спорт түрі болмасын, енді мінез өзгереді. Енді ең бастысы жаңағы бізде тәртіп. Ең бірінші тәртіпке қараймыз. Баланың сол тәртібі және тәрбиесі кішкене өзгергенін байқап жатады. Ата-аналар да өздері келіп айтып жатады. Сосын жаңағы үлкенді сыйлау, жаңағы коллективта жаңағы балалардың арасында өзін қалай ұстау керек. Соның барын балалар өздері мына жарысқа шыққан кезде, басқа қалаға барған кезде өздері ақырындап үйреніп жатады. Отлично. Дорогие телезрители, напоминаем, что программа ведется в прямом эфире. Также хотим сказать, что вы можете звонить по номеру 34 15 64 и задавать ваши интересующие вас вопросы нашим гостям. Ну а сейчас вашему вниманию прекрасная рубрика «В мире сказок». Наша маленькая Адина Кусаинова сейчас вам расскажет всем нам и вам сказку. Так что внимание на экран, не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами. Тамаша ертегілер әлем айдарына кезек берейік. Арнамыздан алыстамаңыздар. Бізбен бірге болыңыздар, құрметті көрермен. Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Эфирде ертегілер әлемі айдары. Студияда Адина Кусаинова. Бүгін мен сендерге мақтағыз бен мысық туралы ертегіні айтып беремін. Ерте-ерте-ертеде, ешкі жөні бөртеде, мақтағыз бен мысық екеуі дос болыпты. Бір күні мақтағыз үйінді жинап жүрсе, бір мизді тауып алады. Мизді алып, мысыққа бергісі келеді. Мысықты шақырады, келмейді, шақырады, келмейді. Сосын, келмесен келме, деп мақтағыз мизді өзі жеп қояды. Сол уақытта мысық келеді. Неге сен мені шақырасын, деп сұрайды. Бірақ мақтағыз айтпайды. Онда мен сенің қатығымды төгемін, дейді мысық. Ал мен сенің құйрығыңды кесіп аламын, дейді мақтағыз. Мысық мақтағыздың қатығын төгеді, ал мақтағыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Апа, апа, маған құйрығымды берші, дейді. Мақтағыз айтады. Онда сен менің қатығымды төлеп бер, дейді. Мысық сиырға барады. Сиыр, сиыр, маған қатық берші, дейді. Менің қарным ашып тұр, сен маған жапырақ берсен, мен саған қатық беремін, дейді. Мысық ағашқа барады. Ағаш, ағаш, маған жапырақ берші, дейді. Ағаш айтады. Мен шөлдеп тұрмын, сен маған су берсен, мен саған жапырақ беремін. Мысық суға бара жатса, су әкеле жатқан қыздарды көреді. Қыздар, қыздар, маған су беріндерші, дейді. Қыздар айтады. Сен бізге сағыз берсен, біз саған су береміз, дейді. Мысық дүкенге барады. Әй, дүкенші, дүкенші, маған сағыз берші, дейді. Дүкенші айтады. Сен маған сұмыртқа берсен, мен саған сағыз беремін, дейді. Мысық тауықтарға барады. Тауықтар, тауықтар, маған жұмыртқа берші, дейді. Тауықтар айтады. Сен бізге дән берсен, біз саған жұмыртқа береміз, дейді. Енді не істейін, деп келе жатса мысық, бір үн қазған тышқанды көреді. Оны қорқытып, жанын барында айт, үйінде не бар, дейді. Тышқан қорқып, менің үйімде тары бар, онда маған бір уыстарыны бер, дейді мысық. Тышқан үйіне барып, тарыны әкеледі мысыққа. Мысық тарыны тауықтарға береді, тауықтар оған жұмыртқа береді, жұмыртқаны дүкеншіге береді. Ал дүкенші мысыққа сағыз береді, сағызды мысық қыздарға береді, қыздар оған су береді, суды апарып ағашқа барады, ағаш оған жапырақ береді, жапырақты сиырға апарады, сиыр оған
сыйыр оған қатық береді, қатықты мақтағызға береді, ал мақтағыз мысықтың құйрығын береді. Ал енді, достар, осымен ертегіміз тәмәм. Эфирде болған ертегілер әлемі айдары. Айдарында кездескенше сау болыңыздар. Янеке, құрмет көрермендер, ертегілер әлем атты керемет айдарды тамашаладыңыздар. Адина Құсайынова ертегі айтып берді барлығымызға. Ал бұл айдарды дайындаған әріптесіміз Гүлназ Қалкенге алғысымызды білдіреміз. Және де сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Бізге қонаққа келіп қосылған тағы да кішкене ғана каратистеріміз бар екен. Серікжан, Алдияр, Қуаныш, көңіл күйлеріңіз қалай? Қош келдіңіздер. Керемет. Енді осы жақында өткен жаңағы сайыс туралы айтып өтсеңіздер, әркімнің өзінің грамоталары бар екен, иә? Қандай жүлделі орын алдыңыздар, сол туралы айтып берсеңіздер. Жалпы сайыс қалай өтті? Қиын болды ма? Ең бірінші енді нешінші орын алдыңыздар, сол туралы айтып өтсеңіздер. Мен осы семинде 2-ші орын алдым, ал Өскемен қаласында мен 3-ші орын алып қалдым. Менің қатарластарым кішкене мықты болды. Қарсыластарыңыз мықты болды? Иә, оларды кішкене жиналмай қалдым. Жарайды, ештеңе етпейді. Енді өздеріңіз нешінші орын алдыңыздар? Мен 3-ші орын алдым Семей қаласынан. Өскемен қаласынан мен 3-ші орын алдым. Керемет. Қуаныш? Мен Семей қаласына келіп, Өзбекстан, Өскемен қаласына барып, 3-ші орын алдым. Жалпы қиын болды ма сіздерге алғашқы қатысып отырған сайыстарыңыз ба? Біріншімен сайысым. Алғашқы жарыстарыңыз, иә? Біріншімен сайысым қатты қиын болған жоқ. Екінші сайысымнан осы Өскеменнен кішкене қиындай бастады. Бастады, иә? Бірінші сайысым қиын болды. Өскеменге барғанда кішкене жеңіл болды. Әркімге әрқалай ғой, иә? Әркімге әрқалай. Бақшама ма, бапшама ма дегенде сол ғой. Не себепті осы каратэні таңдадыңыздар? Не себепті осы спорт түріне келдіңіздер? Сіздерге бұл спорт түрі не берді? Мен кішкентай кезімнен бастап, мен папам каратэға үйретіп жүрген, аяқпен барын теуіп. Сон өзім бірінші орындар, екінші, үшінші орындар алғым келіп каратэға бардым. Керемет. Өзіңіз, Қуаныш, не себепті таңдадыңыз бұл спорт түрін? Өзіңізге ұнайды салай ғой. Иә? Иә. Енді Арман мырза, алғысымызды білдіреміз. Солай алтын уақытыңызды бөліп біздің студиямызға келгеніңізге көп-көп рахмет. Кішкене ғана бүлдіршіндерімізге де алғыс айтамыз келгендеріңізге. Біздің көрермендерге білдірер ізгі тілектеріңіз болса, мархаба дейміз. Және де жаңағы кішкене каратистарымыз сәлем жолдасаңыздар болады ата-аналарыңызға, туыстарыңызға, бапкерлеріңізге. Енді бапкеріңіз қастарыңызда отыр, енді туыстарыңызға, достарыңызға сәлем жолдасаңыздар болады. Ең алдымен Арман мырза, өзіңізден бастасақ. Ең бірінші енді өздеріңізге рахмет. Елебеске шақырып жатырсыздар. Көрермендерге барлық семей жұртшылығына тілейтінім. Ең алдымен мықты денсаулық. Жаңағы әрқашанда аспанымыз ашық болсын. Осы спортпен айналысуға, салауатты өмір салтын айналысуға барлықтарыңызды шақырамын. Рахмет. Тамаша. Өздеріңіз тілектеріңізді білдірсеңіздер, сәлем жолдасаңыздар болады. Мен өзім анам мен әкеме және апайыма үлкен рахмет айтқым келеді. Мені дүниеге әкелген үшін, мені баптаған үшін көп-көп рахмет. Керемет. Өздеріңіз. Сәлем жолдайсыздар, иә? Иә, осы тілектің ішіндеміз дейді. Жалпы өздеріңізге де осындай тамаша тілек айтамыз. Таланттарыңыз таси берсін. Жалпы бұның өзі үлкен өнер. Осы өнер жолдарында қанаттарыңыз қайрылмасын. Чемпион болыңыздар. Болашақта бапкерлеріңіз сияқты Қазақстанға танымал, тек Қазақстанның көк байрағын көкте желбірететін жақсы азамат болып өсіңіздер деген тілек айтамыз. Солай ғой, рахмет. Солай, және де тағы да алғысымызды білдіреміз сіздерге.